Ресми Астана өкілдері Ақтөбеге келіп, бұл өңірдегі жағдайды зерттей бастады. 200-дей маман халықпен тілдесіп, шенеуніктермен сөйлесіп, не себептен облыста қылмыс саны көбейіп отырғанын зерттейді. Шымкент жұртшылығы қазанның бірі күні аталып өтетін халықаралық қарттар күніне орай арнайы шара өткізді. Қызылорданы газдандыру жұмысымен айналысатын бір топ кәсіпкерлер өз жұмыстарын жүзеге асыра алмай отырғандықтарын айтты. Ресми Астана өкілдері Ақтөбеге келіп, бұл өңірдегі жағдайды зерттей бастады. 200-дей маман халықпен тілдесіп, шенеуніктермен сөйлесіп, не себептен облыста қылмыс саны көбейіп отырғанын зерттейді. Соңынан арнайы құжат әзірлейді деп күтіліп отыр. Тілшілермен кездесуге бас прокуратура, ұлттық экономика, дін істері және азаматтық қоғам, денсаулық сақтау және әлеуметтік даму вице-министрлері келді. Министр орынбасарлары кез келген сұраққа жауап беруге дайын екенін көрсетті. Сонымен қатар жиында лаңкестікке қарсы орталық штабының басшысы Жанат Сайполдаев та болды. Ал жұмыс тобының құрамында деген ішкі істер министрінің орынбасары Ерлан Заманбекұлы бұл жерде төбе көрсетпеді. Астанадан келген мамандар Ақтөбені зерттеп, қылмыстың алдын алуға не кедергі екенін білмек екен. Елордалықтар елімізде алғаш Ақтөбеден басталған кешенді жұмыстың нәтижелі болатынына сенім білдіріп отыр. Тіпті методикасын әзірлеп өзге өңірлерде қолданбақ. Своеобразная форма отчетности, которую мы намерены собирать. 5 маусым күні болған лаңкестік оқиға туралы айту әлі ерте. Қазір тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Жағдайды бақылап, мәселелер болса осы жерде шешуге күш саламыз. Менің білуімше, маусымдағы лаңкестік оқиғадан кейін жергілікті жерде құқық қорғаушылар мен арнайы жасақ көптеген оқу-жаттығу өткізген. Лаңкестіктер жасалған жерлерді аралап көреміз. Бізге қару-жарақ дүкендері, әскери бөлімде бейнебақылау камералары орнатылды деп есеп берген. Антитеррорлық орталықпен бірге не өзгергенін қараймыз. Ақтөбедегі лаңкестік оқиғаға не себеп? Өңірге келген мамандар бұл сауалға жауапты кеңседе отырып емес, адамдармен кездесу арқылы іздеп мәселені шешпек. Тіпті жатағым жетегінде жүрген адамдармен, сотталғандармен де кездесу жоспарланған. Всего оперативных штабов по республике у нас Елімізде 199 антитеррорлық орталықтың штабы бар. Әрқайсында 18 жедел топ жұмыс істейді. Дайындығына келер болсақ, олар лаңкестікке қарсы операция жүргізу дайындығын пысықтау үшін арнайы полигондарға барады. Сол жерде нақты тапсырмаға сәйкес жаттығады. Жергілікті жерде де осы жұмыс жүреді. Мәселен, биыл еліміз бойынша 800-ге жуық оқу-жаттығу өтті. Аймақтық деңгейде арнайы органдар мен мемлекеттік мекемелер арасындағы байланысты нығайту үшін күш салып жатырмыз. Ал осыдан 15 күн бұрын құрылған дін істері және азаматтық қоғам министрлігінің өкілдері халықпен кездесіп, мешіттерді қарап шықпақ. Имамдар оқытылып, пітір садақалардың мақсатты пайдаланылуы тексеріледі. Белгілі мамандар келді, жаңа діни басқарманың екі муфти орынбасары келді, 15-ке жуық мамандар келді, барлық мешіттерді өкілдері аралайды. Имам жоқ жерлерде имам тағайындауға олар мамандар алып келді. Сонымен қатар мешіттің жамағатымен жұмыс істеп, сол жердегі мәселелерді талқылап, проблемаларды шешу үшін осы жерге келді. Жаңа айтылғандай, бұл Ақтөбе өңірі бастапқы өңір, кейін басқа өңірлерге шығатын боламыз. Білекті тұрып іске кіріскен топ өз жұмысын бір айдан соң қорытындылайтын болды. Себебі олар тілшілер қойған көп сұраққа анықтаймыз, шешеміз дегеннен өзге мардымды жауап таба алмады. Сонымен қатар 5 маусым күні журналистерге қандай да бір ақпарат беруге қарсы болған облыстық ішкі істер департаментінің жұмысы тексеріледі. Белгілі болғаны, ақпаратты жасырын ұстағандар жазасын алып үлгерген екен. Шымкент жұртшылығы қазанның бірі күні аталып өтетін халықаралық қарттар күніне орай арнайы шара өткізді. Билік өкілдері дастархан жайып, ардагерлерге сый құрмет көрсетті. Дәстүрге айналған мерекелік шараның дастарханына 200-ден аса қария жиналды. Олар Ұлы Отан соғыс ардагерлері, тыл ардагерлері. Қиын қыстау кезеңде отанымыздың гүлденіп көркеуіне аянбай тер төккен қарттарды қала әкімі Ғабидолла Әбдірахымов мерекелерімен құттықтады. Қазақ елінде, әсіресе мына оңтүстік өңірінде үлкен кісілерге деген құрмет өте ерекше болады. Сондықтан мен ойлаймын, әрбір елде недәрі өздерін үлкен ағаларын, үлкен апаларын құрметтейтін болса, сол елде бақ та болады, береке де болады, молшылық та болады, бейбітшілік те болады. Ауылға барам, бәрі де дос ел жақта.
Мерекелік жиын барысында шараның ұйымдастырушылары қарияларды мерекелермен құттықтап, сыйлықтар тарту етті. Ал қалалық жас өнерпаздар дастархан басында жайғасқан ардагерлер үшін өз өнерлерін паш етіп, бір сәтке болса да қуантуға тырысты. Ал қариялар өздерін ұмытпаған ұйымдастырушыларға алғыстан басқа айтарымыз жоқ дейді. Біз енді қарттарды сыйлап өскен, қарттардан үлгі алған жаңағы елміз. Сондықтан да біз қарттарға қандай жағдай жасасақ та, қандай оқшыларды сыйласақ, құрметтесек те еш уақытта артық болмайды. Жауапты мамандардың айтуынша, 25 жыл бойы қатарынан мерекеленіп келе жатқан бұл күнде басты ниет – көңіл. Бұл күні жастар қарттарға, жалғызбасты зейнеткерлер мен мүгедектерге көңіл бөліп, материалдық және әлеуметтік тұрмыстық көмек көрсетуге тырысады. Қызылорданы газдандыру жұмысымен айналысатын бір топ кәсіпкерлер өз жұмыстарын жүзеге асыра алмай отырғандықтарын айтты. Оған монополиялық компания болып табылатын Қазтрансгаз аймақтан келісімді уақытында ала алмауы себеп болған. Жеке тұрғын үйлерге газ қондырғыларын орнатып, монтаж жұмыстарын жүргізетін 8 компания басшылығы кәсіпкерлік палатасына шағымданған. Ұжымдық мәлімдемелерінде олар өздерінің Қазтрансгаз аймақ мекемесінің кесірінен жұмыстарын тоқтатуға, жұмысшыларын ақысыз еңбек демалыстарына жіберуге мәжбүр болып отырғандықтарын жеткізген. Өзінше бәсекелесі жоқ алпауыт болып отырған компания олардың атқарған жұмыстарына берілетін келісім қағаздарының уақыттарын қолдан созатын көрінеді. Осыған байланысты кәсіпкерлер өздерінің тиесілі ақшаларына қол жеткізе алмай қиналады екен. Біздің қазір төлік құжаттарын алған, яғни техникалық, технические условия шарттарын алған үйлеріміздің газы әлі уақытқа дейін 2 ай, 3 ай құрамында әлі газ қосылмай жатыр. Себептері. Бірінші себептері біздің берілген құжаттарымызды уақытылы қаралмайды. Созылу, келісу, Қазтрансгаздың бір штамп басып беру келісу уақытының өзі 15 күн дейін созылып кетуі. Одан кейінгі қабылдау, газ беру қабылдау уақытысы 30 күнге дейін созылып кетуі. Себебі олардың өздерінің яғни басқа компанияларға газы бермеңдер, созыңдар, ана компаниялар жұмыс істемесін деген өздерінің тікелей нақты төменгі басшылардың төмендегілерге беріп отқан указаниесі мен отыр деп ойлаймыз. Енді оны біз нақты айта алмаймын, бірақ осындай указаниемі беріп отыр. Барсақ, ертең келіңіз, арғыны келіңіз, әлі қаралған жоқ, қолымыз тимей жатыр, сылтаулары көп. А бізге халқымыз, газ қосқан үйлерімізге біз газ бере алмай, олар бізге наразылық тудыруда. Біздің қазір осы тұрғанда жұмысымыздың тоқтауына байланысты қарамағымызда жұмысшыларымызды жаңа ақсыз демалысқа жіберуге вынужден болып жатырмыз. Өйткені біздің істеген жұмыстарымыздың халыққа көрсеткен игі істеріміздің нәтижесі болмай жатыр. Жаңа жоғарыда аталғандай, Қазтрансгаздың бізге талаптары ашық түрде қазір бізге қойып атқан талаптары қиындау болып тұр. Біздің жаңа документ айтып отыр ғой жоғарыдағыдай, 60 күнге созылуда деп, 65-60 күнге дейін. Оның бәрі Қызылбаев Талғат келгелі бері осы мәселе жоғары көтеріліп отыр. Қызылбаев Талғаттан бұрын Байзақ мырзаға кезінде осы мәселе қозғалған арыз, бірінші арыз жазылған. Сол арыз бойынша біз бір пікірге келген болатынбыз. Бір пікірге келген болған кезде бәрін осындай жіберетін болып, зенит мекемесіне осы субподрядқа отыру бәрі тоқтатылған тұғын. Бізге бәрі осының бәрі қысым көрсетілуі, сол зенит мекемесіне субподрядқа отырғызу бізді мәселесі, бірінші мәселесі. Жалпы көтеріліп жатқан мәселелер ол жалпы Қызылорда облысында ғана емес, Қазақстанның барлық аумағында болып жатқан мәселе. Өйткені Тараз болсын, оңтүстік Қазақстан болсын, батыс жақ болсын, бәрінде осы зенит мекемесі монтаж жасауда, құрылыс монтаждарын. Және РЦСКУ деген мекеме бар, ол РЦСКУ мекемесі қалай ашылады, олар әр жерде қаланың атауына қарай ашылады. Мысалы, Қызылордада ашылды ма, ол РЦСКУ Қызылордада байтылады. Біздегі қазір кеше палата, кәсіпкерлер палатасында жиналыс болды. Онда да көп мәселелер қозғалды, айтылды. Жаңағы шешім пока жоқ, ешқандай шешім жоқ.
енді біздің неміз ғой, енді жалпы құзырлы органдар тиісті жаңағы нелер тексеріс жүргізсе дейміз енді. Шыдамдары шегіне жеткеннен кейін ғана реніштерін ашық білдіріп отырған кәсіпкерлер алғашында базыналарын Қазтрансгаз аймақтың басшылығына білдірген. Олар мәселенің түйінін тарқатып шешіп береміз дегесін тыншыған еді, бірақ үміт ақталмады. Уәде берген басшы басқа жұмысқа ауысып кетті. Түйткілді істің тінін тарқатып нүктесін қойып енді жаңадан келген басшының құзыры мен біліктілігінде. Арызды білеміз әрине, бізге ол түсінікті нәрсе, белгілі нәрсе, өткені жұма күні біз ол мекемелермен кездесіп тұрғанбыз. НПП адам екен деген мекемеде кездестік, бүкіл сұрақтарды талқыладық. Ол сұрақтарға шешім табуға болады деп ойлаймын. Жаңа басшы мәселені ушықтыра бермей, уақытында жөнге келтірер деп сенейік.